Сәлеметсіздер ме, құрметті көрермендер. Бүгін сіздермен үй жағдайында дәмді әрі қабат-қабат болып пісетін қатпарлы самса дайындаймыз. Бұл самсаның ерекшелігі қамыры жұмсақ әрі іші шырынды. Мен бүгін екі түрлі самсамен жасаймын: асқабақ және картоп қосылған самса. Ең алдымен қамырды илеп алатын боламыз. Алдымен суымызға тұзымызды қосып, орташа жұмсақтықта қамыр дайындаймыз. Қамыр тым қатты да, қатты жұмсақ та болып кетпеуі керек. Орташа қаттылықта жасалуы керек. Дәл осылай қамырларымызды илеп алатын боламыз. Қамырды орташа қаттылықта илеген соң бетін жауып 5-10 минутқа тынықтыратын қоямыз. Тынығып болған қамырлар жайылуы жақсы болады. Тынған қамырды 3 бөлікке бөліп алатын боламыз. Әр бөлікті жұқалап жайып алатын боламыз. Осылайша жұп-жұқа етіп жайып алатын боламыз. Жайған қамырларымызды енді дайын етілген сары майды үстінен жағып шығатын боламыз. Менде шедра элита майын қолдандым. Сіздер өз қалауларыңызша жасасаңыздар болады. Дәл осылай видеода көрсетілгендей етіп, барлық жеріне жағып шығып, екінші қамырды да дәл осылай етеміз. Осы ертілген сары майын жағып, дәл осылай үшінші қамырды да үстіп жағып алатын боламыз. Осылайша қамырымыз қатпарлы болады. Барлық қабатты жинап, ішіне ауа кіргізбейтіндей етіп тығыздап орап шығатын боламыз. Дайын орамды тоңазытқышта 2-3 сағатқа қоямыз. Егер уақытыңыз аз болса, мұздатқышта 30 минутқа салуға болады. Салқындатылған қамырмен жұмыс істеу өте ыңғайлы әрі қатпарлы болып шығады. Енді осы уақытта салмасын жасап аласыздар. Менде салмасы екі түрлі: картопты және асқабақты. Сіздер өз қалауларыңызша жасасаңыздар болады. Осылайша қамырымызды бөліктерге бөліп жайып алатын боламыз. Жайғанда ортасы қатты баспаймыз. Шет-шетін басып жайып алатын боламыз. Сосын видеода көрсетілгендей етіп стақанға қамырды қойып, ішіне салмасын салып, осылай түйіп алатын боламыз. Қамырды кез келген формада түйсеңіздер болады. Менде осылай өріп түйдім. Жаңағыдай үшбұрышты етіп түйдім. Сіздер өз қалауларыңызша жасасаңыздар болады. Осылайша жасасаңыздар қамырларыңыз үлкендеу болып, көрінісі әдемі болып түйілетін болады. Енді осы қамырымыздың бетіне жұмыртқа сарысын жағып және күнжітті сеуіп, осылай 180 градуста пісіріп аламыз. Міне осылай самсаларым дайын. Сіздерге де жасап көруге кеңес беремін. Егер рецепт ұнаса, лайк басып пікір қалдыруды ұмытпаңыздар.